Сәлем, достар! Бұл Құпия каналы, сіздерменен Альфия. Қазір сіздермен супер техникамен бөлісетін боламын. Егер де ақшам көп болсын десеңіз, осыны жасаңыз. Бұл техника ақша шақырады. Егер де сіз айлық алып жатсаңыз немесе сауда жасап жатсаңыз, қалайда сіздің қолыңызға ақша түседі ғой. Сол кезде немесе біреуден қарызыңызды қайтарсаңыз, қай жерден ақша келсе де, сол ақшаға мен қазір мына дұғаны оқимын, соны ақшаға 3 рет оқисыңыз. Қай жерден сізге ақша келсе де, ақшаға 3 рет оқисыңыз. Парайым зот беренім зот парайым хуфа келсин, парайым зот беренім зот парайым хуфа келсин, парайым зот беренім зот парайым хуфа келсин деп, әмин деп 3 рет айтасыңыз. Осыдан кейін бұл сөздер арқылы энергетикалық сеп жалғанады. Осыдан кейін сізге үздіксіз ақша келіп тұратын болады. Мен де өз практикамда қолдандым. Әрине, осы қандай жерден ақша келсе де, 3 рет осы дұғаны ақшаға оқисыңыз, дауыстап оқисыңыз, ақшаны өзіңізге жақындап, аузыңызға жақындатып, солай дауыстап оқысаңыз да болады. Достар, міндетті түрде жасап көріңіз. Егер де сіздің қадеңізге жарап жатса, қуаныштымын мен. Лайк басып, жоғалтып алмау үшін каналға жазылып кетіңіз. Сәттілік, достар! Осы техниканы міндетті түрде жасап көріңіз, нәтижесін көресіңдер. Рахмет сізге.